Облыста тікелей инвестиция көлемі әлі де аз. Жаңа өндіріс орындарын ашу, отандық өнімді көбейту мәселесі өте өзекті. Бұл туралы облыс әкімі экспорттық әлеуетті арттыру тақырыбында өткен жиында айтты. Жалпы өңірде осыған бағаланған 70-тен астам орта және ірі кәсіпорын бар. Мұндағы шикізат көбіне Қытай мен ақш сияқты алпауыт мемлекеттерге тасымалданады. Сонымен бірге ТМД елдерінен сұраныс бар. Облыстық индустриялық-инновациялық даму басқармасының басшысы Асқар Әбішевтің айтуынша, 2023 жылдың қорытындысы бойынша облыстың жалпы экспорты 2,7 миллиард ақш долларын құрады. Оның ішінде шикізаттық емес өнімнің тауар айналымы 1,13 миллиард ақш доллары. Бүгінде экспорттық жеткізілімдер жүзеге асырылатын негізгі елдер Қытай, Жапония, ақш, Ұлыбритания және ТМД елдері. Өңірдің шикізаттық емес экспортында айтарлықтай көлемді өңірдің 4 жетекші кәсіпорны алады. Олардың қатарында Қазхром трансұлттық компаниясы акционерлік қоғамы, Ақтөбе ферроқорытпа зауыты, Ақтөбе хром қосылыстары зауыты акционерлік қоғамы, Ақтөбе май экстракциялау зауыты және Ақтөбе рельс арқалық зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері бар. Біз экспорттаушы кәсіпорындарды қолдау мақсатында тұрақты негізде Қазақ экспорт экспорттық сақтандыру компаниясы акционерлік қоғамы және Қазтрейд сауда саясатын дамыту орталығы ұлттық компаниялармен бірлесіп, бірқатар іс-шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Оның айтуынша, қазіргі таңда Қазақ экспорт акционерлік қоғамынан 4 серіктестік сақтандыру қолдауын алған. Сонымен бірге бірнеше компания экспорттық акселерация бағдарламасына қатысады. Өткен жылы акселерация бағдарламасынан облыстағы 6 компания өткен. Ал Қазтрейд желісі бойынша жаңа Әлжан диірмен комбинаты, Вибромастер Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері жалпы мөлшері 11,9 миллион теңгеге өңделген тауарларды сыртқы нарыққа шығаруға жұмсалған шығындарды өтеу түрінде мемлекеттік қолдауға ие болған. Жиында өңір басшысы Асқар Шахаров облыстың экспорттаушы кәсіпкерлерін мемлекеттік қолдау шараларымен кеңінен қамту үшін нақты тапсырмалар жүктеді. Тікелей инвестиция. Бізде енді инвестиция түрлі оңға шыққанмен, тікелей инвестиция бізде аздау болып тұр. Оған байланысты қайтадан жаңа технологиялар белгілі, бірақ жаңа өндірістерді ашу, отандық өнімді сырттан келетін импортталған тауардың орнына тез арада біраз енді тауарларды біз көздедік қой, соған байланысты нарыққа түсетінде тез арада шешімдерді қабылдау министрліктермен де тиісті байланыс орнату керек. Мирай Сатай, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.